Кезекті түсіндіру шарасы. Кеше қаладағы қоғамдық штабтың өкілдері Байкен Әшімов атындағы Петропавл машина жасау және көлік колледжінің жатақханасындағы эвакуацияланған азаматтармен кездесті. Халық бір жолығы төлем алу, су тасқынан келген залал көлемін анықтау және құжаттарды қалпына келтіру мәселелері бойынша ақпаратқа тағы бір қанықты. Жұмысқа әр саланың мамандары жұмылдырылған. На той неделе это была единовременная социальная помощь. Өткен аптада ең жиі қойылған сұрақ бір жылғы төлемді қалай алады. Ал қазіргі күні маңызды болып отырғаны шығынның көлемі. Азаматтардың көбі бағалау жұмыстары мемлекет тарапынан жасалатынынан бейхабар. Содан түсінспеушілік пайда болады. Сондай-ақ кейбіреуінің жеміс пен көкөніс өсіретін жер учаскелері бар. Олар су тартылғаннан кейін жеке шаруашылығын жүргізуді жалғастыру туралы сұрақтарын жиі қояды. Аталмыш білім ордасының жатақханасына 40-қа жуық тұрғын орналастырылған. Кеше әрқайсысы көкейлерінде жүрген сұрақтарын қойып жауап алғандай болды. Они потом пристроили к этому дому, но это теперь жилище оказалось неузаконено. Понятно, пристройка неузаконена. Кездесу барысында көтерілген сұрақтардың барлығы жазылып алынды. Олар белгілі бір мемлекеттік органдарға берілет. Мамандар кейін мәселені жан-жақты пысықтап азаматтарға қажетті қолдау көрсетеміз деп сендірді. Это и предоставление единовременных пособий. Мамандардың көмегімен бір жолғы жәрдемақы беру, мүгедектерді оңалту құралдарымен қамтамасыз ету, жұмыссыз азаматтарды жұмысқа орналастыруға жәрдемдесу, зейнетақы мен жәрдемақы төлеу жұмыстары атқарылуда. Бұдан бөлек тұрғындармен сөйлесіп, эвакопункттегі қажеттіліктерін білеміз. Қазір жан-жақтан гуманитарлық көмек келіп жатыр. Ойларын ашық айтуды сұраймыз. Жалпы қоғамдық штаб өкілдерінің белсенді жұмыс атқарып келе жатқандарына екінші шапты. Осы уақыттың ішінде біраз сұрақтың шешімі табылған. Ақжүніс Мұқатай, Шерназ Иманов, МТРК.